Ассаламу алейкум, сайгылы сержелер, Йоақырым телеканалында хаберлер жанлы яйында студияда Эльвина Халилова чалыша ве бүгін мен сізлеріна бойле хаберлернен таныш етем. Бірлешкен милетлер тешкілятына Украинаның чағырысы. Україна рішуче засуджує незаконне так зване голосування за поправки до російської конституції. Канунсыз референдум нәтижелері ким ве насыл рей берді. Против нынешнего путинского режима, который довел людей до ручки, нищеты. Бахча Сараева над Бахча Сындах Козяйден. Девочки идут более активные. Ижгали тілген Қырымда сонки 24 саты чинде 8 яңы коронавирус хастасы қайды тілді. Бір кіші әлі аколды. Ахьярда есе 1-9 яшындаки бала ковидке яқаланғаны білдірілді. Умумен пандемия башындан ижгали тілген Ярымадада 706, Ахьярда есе 236 коронавирусы тастықланды. Бойле рақамларыны ижгалже акимиет бере. Инсан чоқ олған ерге маскасыз келгенлер ічун 170-тен 255 гривнаға қадар пара жазалары. Бойле қарарыны бүгін Украина үкіметі қабеулу әтті. Фақат оны да юқары рада тыздықламақ керек деп қаберетті Украинаның сағлық сақлаф назиры Максим Степанов. Карантин хайделеріні бозған кафе ве ресторанларының сайплері ічун да бұйук жөремелер тайынленеджек. Сонки 24 саты чынде Украинада 889 кыши ковидке яқаланды. Умумен пандемия башындан мында 45887 кышиде COVID-19 кайд етилди. Вчора на засіданні уряду був схвалений законопроект, який буде переданий до Верховної Ради щодо внесення змін в Кодекс про адміністративне правопорушення. Він регламентує встановлення відповідних штрафів за неносіння масок. Передбачається ці як для фізичних осіб штрафів, які передбачені в цьому законопроекті, будуть складати від 170 до 255 гривень. Так і для юридичних осіб, для власників, відповідно, які є власниками або то закладів харчування, або то спортивних закладів, або магазинів, якщо вони відповідно не дотримуються встановлених карантинних вимог і не слідкують за дотриманням масочного режиму в відповідних приміщеннях, то для них штраф буде складати від 3400 гривень до 5100 гривень. Украинада 4-те 1 қожалық объекті карантин хайделеріні боза. Буақта Украинаның баш санитар әкімі Виктор Ляшко хабер етті. Було проведено 37 тисяч перевірок, із них на кожному четвертому об'єкті виявлено порушення протиепідемічних норм, зокрема дотримання карантинних умов. Це свідчить про це свідчить про те, що більше ніж 9122 об'єкти стали потенційним джерелом можливого поширення коронавірусної хвороби. Даяшаған көчмелер үчін аман-аман 25 миллион евро айрачақ. Буақта Украинаның вице-башы назиры вақтынжа ижғалі тілген топрақларының реинтеграция меселелерінде назир Олексей Резников мәлімат берді. Оның сөзлеріне көре пандемия себебінде назирлікте олған 40 миллион гривнадан тек 20 миллион гривна қалды. Бұнен бірабірлікте Қырым ведан бастан көчіп келгенлер үчін ев құрылмасына Түркия, Алмания, Япония ве гуманитар тешкілятлары ярдым етеджегі қайды тілді. Сьогодні, наприклад, є проект, який завдяки уряду Туреччини, це питання будівництва житла для кримсько-татарських представників кримсько-татарського народу в Херсонській області. Там трошки прогресу більше, тому що є навіть вже виділена земельна ділянка. Вчора у нас був звіт з посольством, паном посол Японії. Міжнародний Червоний Хрест, Комітет Червоного Хреста та ООНівська гуманітарна делегація. Вчора ми якраз обговорили про надання допомоги урядом Японії 4,2 мільйона доларів, з яких, якщо не помиляюсь, 900 тисяч
я можу помилитись, в 10 тисяч, це в тому числі кошти, які мають бути направлені якраз на питання житла. І ми зараз на уряді підтримали субвенцію якраз на місцевим органам влади, в тому числі на питання і житла для внутрішньопереміщених осіб. Айрыча Алексей Резников Русияның ижгаля тілген топрақларға елда 5 миллиард доллар айырғанына білдірді. Хусусан миллиард 300 бин ичтимаи ішлерге ве 3 миллион 700 бинге яқын дженке масраф етіле. Русияның меркези сайлав комиссиясы қайдеткеніне көре Русия анаясасына денгішмелер кірсетілмесі ічін Русия ватандашларының 180 8-ы қол тұтты. 121-ы есе қаршы чықты. Қанунсыз референдум ижғалі тілген Қырымда да кечті. Против нынешнего путинского режима, который довел людей до ручки, нищеты. Сегодня проголосовал против поправок, внесения в Конституцию так называемую. Да? В это непростое время, в коронавирус, да, нынешний режим все равно пошел на действие. Путин торопится, потому что его рейтинг очень сильно тает. Поэтому в любом случае итог будет понятен, и они, скажем так, нарисуют любые цифры себе. Да? Бұйзенді Русиедір. Лефортовов сайлав бөлігінде адамлар рей бермек үшін келгенде құрантай үшін енді бір кімсе рей бергеніні білділер. Журналда паспорт мәліматыны беймзалар бар еді. Я не голосовал. Так, минуточку. Вы же объясните, что я голосовал. Вы спокойны. Я абсолютно спокойна. Дайте мне объяснение. Давайте такое объяснение по поводу чего. Я не голосовал, там написано, что я уже голосовал. Не только я, вы а это видели? Что? Вы это видели? Да. Покажите. Откройте журнал, я посмотрю. С какой статьи я должна здесь персонально? Так, здесь нравится? Нарушение, мы сейчас вызываем полицию, пусть разбираются. Вы что? Рей Бирюф июннан 25-инде башланды. Эсас кунт исе июльнан бары эді. Бұтын мемлекет бойынша бұчық бенден зияде сайлақ бөлігі ачылған еді. Рей Бирюфге 110 миллион сайлайыджы іштірак етмек керек еді. Анаясаға денешмелер кірсетілуіне Рей Бирюф үшін көчме бөліклерде тешкел етілді. Здравствуйте, вы же голосование за поправки, правильно? Мне не верят, что вот так можно проголосовать. Референдум вақытта анаясаның 22 маддесіне денешмелер көрсетілуі тәкліф етілді. Оларының арасында эсас маде Владимир Путиннің президент мүдениетінің алып ташланылмасы ақында маде бар. Бұның саясында о кене президент сайлауларында іштірак етіп олачақ ве 2036 сенесі қадар президент вазифесіні еда етіп олачақ. Украина Бірлешкен Милетлер Тешкілятына мұрачат етіп, ижғалі тілген Қырымда инсан ақылары бұзылмасы себебінден Русияге басқа артпырмаға чағырды. Бұ ақта БМТ-де Украинаның дайми темсілджісі Юрий Клименко айтып берді. Оңа көре білдірмеде Қырым татарларға қаршы әрекетлер ве ижғалі тілген топрақларда Русияның башқа қанунсыз әрекетлері аққында сөз юрсетіле. Україна рішуче засуджує незаконне так зване голосування за поправки до російської конституції, організовані російською окупаційною адміністрацією як в Криму, так і на Донбасі. Воно спрямоване не тільки на легітимізацію окупації українських територій, але й на створення спускового гачка для майбутніх ескалацій під привидом захисту російських громадян. Америка Бірлешкен Девлетлері ижғалі тілген Қырымда Русия анаяса денгішмелеріне кірсетілежек денгішмелер ічін рей беруіні такбих әте. Бұ ақта Украинаның АБДД елчілігінің твиттер сайфасында хабер етіле. Русия ижғалі тілген топрақларда қанунсыз сайлаулар кечіріп, дабыр кере Украинаның топрақ бүтінлігіні боза, дабыр кере қайдетмек істейміз Қырым бұ Украинадыр, деп языла білдірмеде. Қайдетмек істейім Русия анаясасына денешмелер кірсетілмесі үшін рей беру президент мүддетлеріні де сыфырлата. Бұ ісе Путинге 2036 елына қадар президент вазифесінде қалмаға имкан берекек. Джилек үшін 220, кераз үшін 180, бір дәне авокадо үшін ісе 120 рубле. Ижғалі тілген Алуштада фиятлар аққында Невбетте Келев қамызда.
Называется Первомайская, Первомайский рыночек или Первомайка в простонародье. И рано утром можно здесь приобрести у бабушек, дедушек домашние какие-то фрукты, ягоды, овощи. Сколько вообще лоточек стоит? 300 рублей лоточек. Один лоточек 300 рублей, да? И хоть попробуй, будешь знать, какая будет. Друзья, не беру, потому что 300 рублей – это дорого за такой лоточек. Я брала за 150 лоточек малины. За 300 – это дорого. Клубника. Наверное, последняя клубника. 220 рублей. Килограмм. Слива 150, но она какая-то явно не местная. Слушайте, арбузы уже появились. Арбузы. Ну, не вздумайте их кушать, потому что я считаю, что арбузы – это еще очень рано. Огурцы 50 рублей, даже за 30 видела. Вот такие милые огурцы, эти помидорчики. 120, 50, 60. Бананы 85, виноград 200, черешня 200, помидоры 120, 100, 160, морковка 50. Картошка даже по 60, и 60, 70, 60, 40, 100, перец 20. Здравствуйте, это последняя клубника, наверное, уже, да? Да. Все уже, не будет больше? Может, будет. А сколько стоит лоточек? Или надо взвешивать? Килограмм 200. 200 килограмм. Но она, по-моему, ниже и не опускалась, да? В этом году. 180 было. Может, один-два дня было по 160, нет? Два дня, до всего было. Да. Угу. А так мало. А на сколько выходит авокадо один? 120. 120 рублей. Спасибо. Всего доброго. Ижғал әтілген Қырымдаки Бақчысараева над бақчасында екі сервал пейда олды. Сервал бұ Африкада яшаған киік мұшықлар. Күчік сервалар бұр афтай белісі доғды. Амма зеретчілерге олар тек шымды көстерелді. Күчік серваларының ана-бабасы оларыны істемеген. Папа у нас проявил агрессию, пытался всячески малышу нанести разные травмы, повредить его, как бы... Мать никак не отреагировала абсолютно. Обычно они подходят, вылизывают, со своими малышами следят. Оларны айванат бақчасының қадимлері бақа. Эр 3 саат оларға ескі сутыны берелер. Девочки идут более активные. Они по размерам меньше, а мальчики более такие ленивые. Они, допустим, покушали и все, могут лежать. Бүгін мен сағылықлашам. Фейсбук сайфымызге қош олыңыз, бізіле олыңыз. Көрішмек үзіре.